Қарағанды зейнеткерлерінің де жағдайы мәз емес. Қалада арзан бағамен азық-түлік сатылатын әлеуметтік дүкендер жабылып жатыр. Қалалық әкімшіліктің қамқорлығында болған сауда нүктелері енді облыстың иелігіне өтеді. Сол үшін бірқатар сатушы жұмыстан шығарылды, ал кейбіреулеріне осы айдың аяғына дейін жұмыс істеуге рұқсат берілген. Зейнеткерлер болса, енді баға шарықтап кететін болды деп қауіптеніп отыр. Шағын дүкенде әсіресе зейнеткерлер шырылдап жүр. Әлеуметтік дүкендердің жабылатынын естіген олар бұл қадамға қарсылық білдірді. Себебі олар азық-түлікті осы сауда нүктелерінен ғана сатып алады, ал басқа сауда орындарында баға қымбат. Дүкендерде барлық азық-түлік, нан, тоқаш, картоп, қияр, қызанақ сияқты жеміс-жидектің бәрі қымбат. Ал біз осы жерден жемістерді 250 теңгеден сатып аламыз. Ал дүкендерде олар 348 теңге тұрады. Қазір Кеншілер қаласында 23 әлеуметтік дүкен бар. Енді олардың барлығы жергілікті әкімшіліктен облыстың иелігіне өтпек. Нәтижесінде 50 сатушы жұмыссыз қалайын деп тұр. Тіпті дүкендердің бірінде сатушыны қас қағым сәтте жұмыстан шығарып жіберген. Маған уақыт та берген жоқ. Менде банктен алған несием бар. Енді мен не істеймін? Жұмысым жоқ. Осы жұмыстың арқасында квартираға ақша төлеймін. Мен басқа баратын жерім жоқ, істейтін жерім жоқ. Қала әкімшілігінің қызметкерлері бұл уақытша шара деп ақталды. Мекемеге қайта құру шаралары жүргізіліп біткен соң жұмысқа қайта қабылдайтындарын айтып сабырға шақырды. Қымбатшылық болмайды деп уәде етті. Тауарлар, олардың бәрінің бағалар төмен. Одан да төмен болады қазір. Қазір егін жинау науқаны басталды. Егін жинау, мына картопель, капуста, сәбіз, пияз сияқты қазір жинау басталды. Мына қазір бидай жинау біткен соң осы қаланың аумағында 4-5 нүктеде нысанда қазір жәрмеңке өткіздік. Уведомление. Акционерлік қоғамда қайта құру болатынын барлық сауда орындарын жалға алушыларға біз өткен жұма күні айтып, келісім шарт бұзылатынын жайлы ескерту хатын таратты. Алайда бұл жұмыс қанша уақытқа созылатынын ешкім ашып айтпады. Әзірге 2 дүкен жабық тұр. Солардың бірі мына сауда нүктесі. Қазанның 5-іне дейін жабық деп жазылып мөр басылған. Хасен Молдабаев, Алия Сыздықова, Еркебұлан Тойболдин, 7-арна, Қарағанды.